Қайырлы күн, қадірменді көрермен, тікелей эфирде Сайық бағдарламасы және мен Жанерке Халиолла. Бүгін біздің студиямызда қонақта кәсіби биінші Гүлжанар Ұзақова. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Ал көңіл күйіңіз қалай? Өте керемет. Әдеттегідей құлпырып келіпсіз. Рахмет. Жалпы Гүлжанар ханым, көпшілігі білсе, кейбірі білмей жатады, сіздің отбасыңыз қай жақта, қай жақтың тумасысыз, би өнеріне қалай келдіңіз? Әке шешеңіз қарсылық танытқан жоқ па ол кездері? Мен енді Атырау облысы, Қызылқоға ауданы, Қарабау ауылында дүниеге келгенмін. Қарапайым отбасынан. Әкем 25 жыл шөпір саласына жұмыс жасаған. Анашым үйде отырған. Енді осы уақытқа шейін біздің осылай әдемі, таза, еңбек саласында жүргесін, үйде тамағымыз бар, барлығын дайындап пісіріп отқан анамыз. Анамыздың арқасында осындай жарқырап, әдемі болып жүрміз. Әкемді, анамды осы қалаға көшіріп алып келдім. Өзіңіз көшіріп алып келдіңіз? Өзім көшіріп алып келдім. Ол кісілер қарсылық танытқан жоқ па? Әдетте ауылда тұрып қалған үлкен кісілер қалаға көшкісі келмейтін еді ғой. Негізі көшкісі келмейді. Ол жақты қимайды, араласатын адамдар да сол жақты. Иә, әкем көшкісі келмеді, енді анамның денсаулығына байланысты. Енді амал жоқ көндіріп алып келдік. Қазір бәрі жақсы. Екеуі пенсионер. Менің ұлым мен қызыма қарап отыр. Ұлым 18 жаста студент, биыл диплом алады. Қызым 2-ші курс студенті, тоже би саласында. Өзіңіздің артыңыздан ертті ғой? Иә. Қай уақытта сіз биге қызыға бастадыңыз? Мектеп жасында ма, әлде мектеп жасына дейінгі шақта ма? Кейбір болады ғой, сөзіңізді бөлгенім үшін кешіріп сұраймын әрине. Мектепке бармай тұрып, қызымды биге беремін деп, би үйірмесіне қатыстырып, содан кішкентай балалар биді алып кетіп жататын. Бізде енді бұрынғы заманда биге деген қызығушылық, біздің кезімізде үндінің киносы көп болды. Мен соған көп қызығатын болам. Үндінің киносы түнгі 12-де басталады. Ешқайда шықпай соны көріп, менің қызығушылығым 4-ші сыныптан басталды. Бастауыш сыныптан басталды? Бастауыш сыныптан басталды. Сол кезде ауылда бір үлкен жарыс болды. Ол үлкен жарыста 72 бала қатыстық. Қандай жарыс? Толығырақ айтып кетсеңіз. Бізден жарыс болды. Содан қазір есімде жоқ қандай жарыс екен. Ауылдан 72 бала шықты ма сонда? Қарабау ауылынан 72 баладан со бірінші орынды алып, Миялға жолдама алдым. Миял енді аудан орталығы. Миялдан бірінші орын алдым. Сөйтіп содан қызығушылық басталып кетті. Енді мектеп кезінде білесіздер, ол кезде мұғалімнің баласы сөйлейді, мұғалімнің балдары билейді. Біздер артта қала бердік. Бірақ мен сол қызығушылығымның Түпкі нәтижесі, бәрібір со, би саласы. Ол шығармаған мен ол кезде, шығармайды ойынды қызғаныш болады банаға. Бірақ бәрібір мен өзімнің орнымды таптым деп ойлайым. Ата-анаңыз қарсылық білдірген жоқ па? Ол кездерде енді би аса бір қатты танылған мамандық емес болды. Тіпті мамандық ретінде қарамайтын болды ғой. Сахнада елтең-селтең етіп жүреді деген пікірлерде қалыптасқан кез болды. Жоқ, менің әкем де, анам да ондай қарсылық білдірмеді. Мен не істеймін, соның барлығын қолдап отыратын болды. Ал әкем мүлдем бұндай әйел затының, бәлше мына қыздардың несіне араласпаған болды. Араласпайды. Таңдауына араласпайды. Иә, таңдау. Анамызға айтады, болды, анамыз өзі айтады. Әкем былай деп айтып отыр, былай деп айтып отыр. Біз соны тыңдаймыз. Қарсылық танытқан жоқ, тек алға. Сол 11-ші класты бітірдім, бітіргеннен кейін қалаға жіберді. Жағдайым жоқ, өзің түссең түсесің, түспесің ауылға келіп мал бағасың деген сөздер де болды. Бірақ мен өзімнің пысықтығым деп айтады ғой, алғырлығыммен осы мына Қатира Дүтбаева атындағы колледжге келіп түстім, 11 бітіріп. Содан 3 жыл оқып, ұстазыңыз кім болды? Ұстазым Эльмира Райсына, Жайық қыз би ансамблінің жетекшісі болды. Иә, біздің студиямызда болды ол кісі. Сол кісіден біздер тәлім тәрбие алдық. Сол 3 жыл оқып бітіргеннен мен красныймен бітірдім, қызыл дипломмен. Қазіргі таңда Орал қаласында өнер және мәдениет саласында оқып жатырмын. 2-ші курс студентімін. Білім әрқашанда керек қой.
енді жасымыз келсе де, оқымыз келеді, көргіміз келеді. Қаз балаймыз, бұрынғы біздің кезімізде YouTube деген болған жоқ, интернет деген болған жоқ. Қазіргі жастар бақытты деп ойлаймын. Би өнерінің құдіреті дегенді сіз қалай түсіндіріп бере аласыз? Би дегеніміз енді ол сезіммен банаға қалай айтсам болады. Сезіммен мына жүрекпен көрсететін өнер ғой. Ішкі деген, би дегеніміз ол музыкалық ырғаққа, дене қимылдарымен көрсететін өнер деп білемін. 4-ші сыныпта сөзіңіздің басында айтып кеттіңіз. Жарысқа қатыстым. Сол жарыстан әрі қарай мен жүлделі болып биді алып кеттім деп. Одан кейінгі қатысқан байқауыңыз. Одан кейін бізде студент кезіңізде қатысқан, студент кезінде жайқыз ансамблімен мен ол кезде ауылдың қызымын, ел көрген жоқпын. Банаға Эльмира Райсынаға көп-көп рахметімді айтамын. Астана қаласын алып барып, үлкен-үлкен жарыстарға қатыстық, жүлдемен қайттық. Енді қазіргі таңда мен Эльмира Айсынамен өте жақын дос болып кеттік, сырласым болып кетті. Өте тамаша адам мен үшін тұлға деп білем. Жалпы әрбір мамандықты адам өзінің мінезіне қарай таңдайды ғой. Мамандығыңыз бен сіздің мінезіңіз бір-біріне елесе ме? Сіздің мінезіңіз қандай? Мен мінезім енді. Білмеймін, өзім анамды айтады, мен андай жылдам-жылдам бітіріп, тек жылдам-жылдам жасағанды тиянақты. Мен енді ең бірінші сахнада киімге көп мән беремін. Сосын қазіргі енді биші қыздарым бар, ол кішкентай. Мен өзім 4-ші сыныпта сол жарысқа қатысам деп, бана негізі мен мынандай нелерге сенбейтінмін. Ырым нелерге сенбеймін, бірақ сол кезде мен қатты ауырып көз тиеді деген. Сол қазіргі мына биші қыздарыма бана киімдеріне тас жапсырам. Обязательно соны тігіншіге айтам, маған тас керек. Қандай тас? Потому что бана тастар болады, моншақтар, сондай. Көздің жауын алады. Көздің, иә. Балдарыма тек бетпесін деп, не болса да сол тасқа тесін деп, сол өзім ырыммен солай, иә. Солай жасаймын. Сол тігіншімде айтады, сол сен тасты қондыра бересің, неге қондырасың деп. Мен енді ішімнен де өзім солай ойлап қалғандық ма, білмеймін. Балдарыма ауырып қалмаса екен деп. Енді халықтың баласы өзімнің балам деп солай санаймыз ғой. Гүлдер би ансамблінің жетекшісі ғой. Көбінесе кішкентай балаларды сахнаға алып шығасыз. Жалпы биге келген әрбір баланы сіз қалай таңдап аласыз? Мен енді көбіне біздер аяғына қараймыз, мына жауырнына қараймыз. Енді 3 жастан бастап алам мен. Көп үлкендерді не істей беремін. Қиын емес па кішкентай балаларға би үйрету? Баланың өзі қылықты ғой. Мен өзім балдарым өсіп кеткесін ба, ең кішісі бана қызым 17 жаста. Оны еркелете алмайсың. Сосын білмеймін, енді балдарының бәрі қазір енді 50 шақты бала тәрбиелеп отырмын ғой. Әрбіреуінің өзінің қылығы бар, тәп-тәтті. Сағынам соларды. 5 күн көрмеймін ғой, суббота воскресенье көремін. Сағынам соларды. Соларды көрмесем банағыдай иіскеп, құшақтап, іздеп солай тұрамын. Демек, мұғалім бола тұра, сіз бірінші ана ретінде оларға махаббатыңызды бөлеткенсіз. Сол оқушыларыңызбен іссапарға шықтыңыздар ғой. Қазақстанның түкпір-түкпірін араладыңыздар. Сол байқаулар туралы айтайықшы. Біздер Астана. Қиын емес па кішкентай балалармен жолға шығу? Бірі ауырып қалады, екінші бала еркелейді, үшінші бала ата-анасын сағынады. Енді біздер Астана, Алматы, Түркістан, осы Қазақстанның барлық қалаларында болдық. 3 жас, 4 жас, оның барлығын. Енді әбден шығайын деп отырғанда апай су ішем дейді. Оны суды төгіп алатындар деп ат киіммен. Неше түрлі қызықта болады бана. Кейде бана жынданасың, бірақ оның бәрі жарысы өтіп кеткеннен кейін артынан күлесің отырып алып. Қазір енді сол 3 жастағы қыздарында өзі қазір 3 оқиды, 4 оқиды. Менен уже мынандай болып келді. Мамаларынан сұрасаңыздар да өздері айтады, сізге 2 жастан бар, 3 жастан бар деп. Бірақ маған әлі сол кішкентай сияқты болып көрінеді. Өзім өскенін білмеймін, байқамаймын ба әлде андай. Тәтті өзіме әрбір бала. Баламен жұмыс істеу әрине қиын ғой. Екінші салам садикте, балабақшада жұмыс істеймін. Оларды да сағынамын. Өзіңізге көбінесе кішкентай балалармен жұмыс істеу өте қатты ұнайды.
өте жақсы көрем. Жалпы еліміздегі бей саласын дамуына сіздің көзқарасыңыз қандай? Біздің бей саласы қаншалықты дамыған? Қандай бей саласы енді қазіргі таңда өте жақсы дамып кәтір деп айталамын. Қазіргі жастар қызығушылықтары өте жоғары деңгейде. Қызығады олар қандай биге қызығады? Бидің қай саласына көбірек барғысы келеді? Дәстүрлі биге барғысы келе ме, әлде басқа да жанрларға ма? Енді қазіргі бидің түрі көп қой. Халықтық би, классикалық би, хип-хоп, спорттық би, гимнастика. Енді қазіргі балдар бақытты деп ойлаймын. Біздердің кезімізде тек халықтық би болатын болды. Әр ұлттың билері болатын болды. Енді қазір көбіне хип-хоп, современный қазіргі заманауи би. Соларға кетіп жатырады. Сол кезде ойлайсың. Біздің халықтың биі өлмейді ғой әрқашан. Біз халықтың биін, банағы салт-дәстүрін, мәдениетін бар сезіммен, жүрегімізбен орындап, халыққа көрсетеміз. Ол мәңгі өлмейді. Енді хип-хоп ненің де өзінің де әрі өзінің маманы бар ғой. Мен ондай хип-хоп, современный деген билерді көп түсіне бермейді екен. Өзінің народы сіз білім алған бағытыңыз бойынша халықтық биді билеп жүрген бишілер аяқ астына заманауи билерді билеп кете алады ма? Ары қарай жалғастыра алады ма? Екеуінің орнын ауыстырсақ билейтіндер де бар, билей алмайды. Мен мысалы билей алмаймын. Хип-хоп дегендерді мен өз басым билей алмаймын. Ашығын сразу айтамын ата-аналар келгенде. Билейтіндер болар. Еліміздегі нарықтық заманда хореография биіне жалпы мамандығына сұраныс қандай? Жалпы сұраныс өте көп. Өте көп, маған да хабарласып отырады. Осындай жерде жұмыс бар, келіңіз деп. Бірақ мен андай бір жұмысты бітірмей жатып, екінші, үшінші, төртінші жұмысқа бара алмайды екенмін. Мен барлығын артын бәрін тап-таза болған жақсы көремін. Бәрі тиянақты сондай болған жақсы көремін. Мен ақшаға бола анаған барып, мынаған барып олай жұмыс жасамайды екенмін. Менің артымнан не болса да басшы болады ғой бастайтын. Басшымның сөйлегенін қаламаймын артынан. Мынау тек ақша үшін келіп жасап кетті, артын былықтырып кетті деп ондайды мен қаламаймын. Сондықтан маған осы жұмысым өзіме ұнайды. Елімізде қазір той тұмалақ көп. Сол тойларда билейтін бишілер бар. Әрине, олардың қатарында кәсіби бишілер де бар, және әуесқой бишілер де бар. Жалпы тойға шығып билеу дұрыс па? Негізі мен кезінде ойлайтын, бана дұрыс, ақша тауып жүр деп бана де. Қазіргі мен тойларға барамын, киімдеріне қарап, мен уже қарным ашады, көпке топырақ шашпай қояйын, бәрі бірдей емес қой. Бірақ қазіргі бишілер кәсіби биші емес, арзан би қойып алады, арзан киім тіктіріп алады, және оны той иесте біліп тұрып, білмеген адам ұқсап жүретіндер де бар. Тым жақсы той өтіп атырады, қателік кетіп атырады, бишілер білдіреді көбіне. Мен жасырмаймын, өзімнің қызымда студент, вокал оқыт, қобызды 5 жыл оқыт, би өнерін оқыт. Қызым жаман емес, бірақ кей кездерде қызымды да сұрайды өлең айтуға. Мен айтам, сен қалқты алдама. Айтасың ба, тірі дауыстайды. Жанды дауыстайды. Ол саған бір жағынан сабақ болады. Өзіңе ертең мен сенің қасында өмір бақи жүрмеймін. Өзіңнің еңбегің ол. Біздер мысалы бишілер деген халыққа деген барымызбен осылай шығамыз ғой. Фонограмма деген бізде жоқ қой? Би. Қалай бар солай көрсетеміз. Басымызда үкіде түсіп атады, кейде бас киімде түсіп атады. Бізде шынайы бер, шынайы береміз халыққа. Енді тойда көресің, фонограммамен айтатындар болады. Ал ондайда кейде қарның ашады. Тойлардағы шығатын бишілердің киімі деп қалдыңыз. Әрбір бидің өзінің бір тұрақты киімі болады. Мысалы, өзбек билеріне көп тастарды жапсыртқызбайды, ал қазақ билерде әрбір бидің қойылымына, ритміне қарай көйлектер таңдалып жатады. Сіздің қарныңызды аштырған қандай киім еді? Енді көбіне мен қазақтың әрбір той болсын, концерт болсын, мен киімге қараймын. Осы бара ма, бармаймын. Мысалы, жай музыкада қып қысқа қазақ көйлек киіп алып жатады. Анаға етікпен. Енді тез-тез билейтін музыкаға оны ұзын киіп алып жатады. Сосын қимылдарына көңілім толмайды. Демек олай болмайды. Шапшаң билейтін билерге керісінше шалбар мен көйлек киіп керек. Шалбар мен, көйлекпен, етікпен тез-тез.
Негізі мен өзім қыздарыма айтамын, көп анағы тойға шоуға әуестенбеңіздер. Өнерлеріңді сахнада көрсетіңіздер деп. Мен өзім де мысалы тойға қыздар шығаруыма анағы ақша үшін. Болады ондай, бірақ мен ондайды жасай алмайды екен. Мен өзім ақыл айтып отырғасын, менің бейімді тойда емес сахнада көрген қалайым халықтың. Осы орайда енді ата-аналарыма көп-көп рахмет. Өзімнің ата-аналарым бар, мені қолдап, біздің бүткіл киіміміздің бәрін сол ата-аналар тігіп отыр балдар үшін. Біз жыл сайын костюмнің дизайнын барлығын өзіңіз таңдайсыз ба, әлде дизайнермен міндетті түрде ақылдасыз? Жоқ, мен өзім таңдаймын бәрін. Өзім таңдаймын, тігіншімен ақылдасам, екеуміз бірге таңдаймыз матанында. Светтерін ауыстырамыз, компьютерге саламыз бәрін. Барлығын өзім таңдаймын. Маған бір атана мынандай киімім мынандай ғой деп осы уақытқа шейін айтып көрген жоқ. Сын айтқан жоқ. Сын айтып көрген жоқ. Ал егер де сын айтушылар табылса, қалай қабылдайыр едіңіз сынды? Маған дұрыс сын айтса, мен қабылдаймын. Ал сын айтқанда да енді бір көре алмайтынмен айтады ғой, мен оны да білемін. Біздер қазір ондайлар көп пе айналаңызда? Ондайлар көп. Мына өнер адамында көре алмаушылық деген жоқ деп айтып отырады ғой кейбір. Жоқ болса, сіздің өнеріңіз қызықпайды деген сөз. Сізді көре алмаушылықтар көп болса, өнеріңізді, бана өнеріңіз бар деген сөз қой. Менің айналамда көп көре алмаушылықтар бар, бетіңе күліп тұрып, артыңнан әңгіме айтатындар да бар. Мен оларға күліп қараймын. Мен олармен даже әңгіме айтатын да уақыт болмайды менде. Біздер бір биді шығару үшін банаға ойланасын. Композициясын құрастыр. Оны оймен. Біздер кино қарап отқанның өзінде де ана кинодағы қимылды өзі біздер салып отырамыз. Осы жерде осындай қимылды салып жіберсе екен деп. Ол бір. Екіншіден біздер музыка тыңдаймыз. Музыка тыңдағанда маған кейбір музыкалардың арасында маған домбыра, қобыз соның бәрін қосып, кесіп-кесіп оның бәрін құрастырамын мен. Сөйтіп өзімнің фантазиямен. Одан киімге көшем, киімге барам, тігіншімен. Екеуміз ұрсамыз, бірше достасамыз, енді ондайлар болады ғой. Оған ұнаған мата маған ұнамай қалады. Маған ұнаған мата тастар оған ұнамай қалады. Әйтеуір екеуміз қазір жеңгем 10 жыл болды екеуміз бірге жұмыс жасап келатырмыз. Тамаша. Жалпы сахнаны киелі деп жатады. Өзіңіз айтып отырсыз, менің қойған бейімді тек қана сахнадан ғана көргім келеді. Халықта сахнадан көргенін қалаймын деп. Сахнаның киесі туралы айтып берейікші. Сахнаны. Сол туралы әңгімелесейікші. Сахна енді ол өте қалай айтсам болады. Қалай болса солай сахнаға шығу деген ол болмайды. Сахна деген үлкен ол құдірет. Мен қазіргі жастардың бана киім қалай болса солай шығуын мен олай шығармаймын. Мен өзім концертті қойғанда барлығын жазып берем түгел. Бәрін есігіне қадаймын, бәрін қадағалаймын. Киімнен бастаймын, туфлиге шейін. Бәрін солай қадағалаймын. Өте таза болған жақсы, мен үшін сахнаға шыққан адам. Мен қаншама концерттерге барам, мен қолым тисе баруға тырысамын. Мына жерде мына бәрін уже оймен саралып айтып отырамын, айтатын жерде. Енді менде андай көре алмаушылық, ондай деген білмеймін, де басқа адамда болар, менде ондай жоқ. Мен жаным ашса, сол адамды жақсы көріп тұрсам, барымша жақсы болғанын қалап айтып отырамын. Сен мындай жерінде мынандай қылып істеп жіберші деп. Маған да сөйтіп айтса, мен де жақсы қабылдаймын. Мен негізі маған сөйтіп айтқан жақсы көремін. Көбіне мен мына Эльмира Райсқызымен, сосын академияда Талғат ағайларымыз бар, сосын геологта Айша Бибі ансамблінің жетекшісі Гүлнар Төлегенқызы бар. Осы кісілерден ақыл сұраймын. Кеңесіп отырасыз. Кеңесіп отырамын. Мен жыл сайын ата-аналарға есеп беремін. Томарыл мәдениет үйінде концерт беремін. Сол концертке бір 2 күн қалғанда апайларым шақырамын. Қараңыздар, қай жері лас, таза тұрып жіберіңіздер деп. Сосын біздерде мына би шыққанда кейбір билер болады. Үш қимыл шыққаннан кейін ол би жабылып қалады. Бір 5 ай, 6 ай шығады өзі ана би. Бізде анандай ақын композитор сияқтымыз ғой. Ұйықтап жатырамыз да, тек ойымызға сап келіп қалады деп түртіп аламыз осылай. Жалғасын бірнеше айдан кейін барып шығасыз. Ал кейбір билер бар, сразу шығып кетеді. Жарыққа шығып кетеді.
Ал сол билер шығатта, бірақ біздер, мен көне атын таба алмай қалам. Атын өзгеше қойым келеді. Сол кездерде мен мына Талғат ағай мен, Эльмира Райсқызына, ұстаздармен ақылдасам, видеосын жіберем. Осындай би шығып тұр менде. Музыкасы мен би шығып тұрады, бірақ мен ат қоя алмай атырмын. Көмектесіңіздер деп. Енді маған өзіме жақын бойжеткендер деген би бар. Сол бойжеткендердің бойжеткен биі деп атын қойған Талғат ағайымыз. Сосын нәзік биі деп 4 жас, 5 жаста балеттің несін кет, кемін. Сонда атын қойған мына Талғат ағайымыз. Нәзік биі деп, нәзік биі деп қойыңыз, орысша нежность деп қойыңыз деп. Енді орыстардың бана ортасында жүргенде, жарысқа барып отқанда нежность биі деп қабылдайды. Ал енді қазақтың банағы жарыстары болып, қазақша өтетін жағдай болса, онда мен нәзіктік деп қабылдатқызам өзім хабарлағанда. Өзіңіз қойғыңыз келген, бірақ қиындықты отырған бір би туралы айтыңызшы. Бір би туралы, сол бой жеткенде ойлаймын. Айтайын мен, үш қимыл шықты, бір ойыма ой келіп, сол би шықты да, содан ол би, би сай жатып қалды, тоқтап қалды. Мен оны ұмытып кеттім, ол жоқ болып уже қалды. Сол бір 5-6 айдан кейін, мен көңінен мультфильм қараймын. Ана кино қарайым, сол кезде анау ойыма тарс үш қимыл шыққан бей, содан 6 айдан кейін ана би шықты ғой. Ол би шыққаннан кейін аты жоқ, бір ай тағы жүрдім, оған киім. Үшін бізде бір жылда бір би үйретеміз ғой. Бір жыл бойы пісіп шыққан, пісіп шығу керек ол би. Сосын мен андай, қалай болса солай, ондай шығарым келмейді. Менің қазір қарауымда 20 шақты би бар. Соның ішінде маған ұнайтын тек қана үш би. Сонда өз туындыларыңыз өзіңізге ұнамай қалды ма? Көбі ұнай бермейді. Неге? Өзіме көбіне маған Қытай қыздардың, Қытай балдардың, солар үшін мен мультикті көп қараймын. Мысық пен тышқан биім бар, мысалы. Оның бәрі мен Том и Джерридің мультфильм бәрін қарағанмын, қалай жүріп, қалай қоятын. Соның бәрін түсіндіріп айтам. Сосын қазіргі балдарда өз мультфильмді көп қарайтын болғасын, мен солардың өзінің жас шамасына қарай би қоямын. Көбіне мен үлкендерге көп би қойғым келмейді, сосын шындай керек. Мен Қытай балдармен жұмыс жасағанды жақсы көремін. Кенет бір би саласына кетіп қалған, кетіп қалсам ғой, басқа салаға ауыссам ғой деген ой болды ма? Ондай болған жоқ. Жалыққан кезіңіз? Жалыққан кез енді тұрмысқа шыққанда мен 7 жыл қойып кеттім. Бірақ араға 7 жыл үзіліс салдыңыз. Үзіліс салғанның өзінде де мен ауылдық жерде банаға сиыр саудым, сиыр сауып жүріп, сиырларға билеп беретін едім кәдімгі. Қораның ішінде ішім шығу керек қой енді. Энергияңызды шығарып отырсыз. Энергиям, менде энергия енді баршылық. Бірақ сол ауылда жүрсем де 7 жылдың ішінде мен кітапханада жұмыс жасадым. Кітаптарын бәрін ысырып сайын да ауылдың балдарын жинап алып, 3 жылдың ішінде сахна көркі сұлу би атты концертімді бердік біздер. Бәрібір мен ол биден кете алмайтын сияқтымын. Өзім таңдаған бала кезден. Әкем де, анам да олай қарсылық танытпағасын, тек алға-алға деп тұрғасын. Осы еңбегімді бәрін бағалап жатқан ата-аналарыма, халқыма, Томарлауына мыңда бір рахмет айтам. Жалпы енді би саласынан жеке өміріңізге қарай ығыссақ, бала тәрбиесіне қаншалықты көңіл бөлесіз? Әрбір баланың өзін таңдау болады деп айтып өттіңіз. Сіздің ата-анаңыз сізге таңдауды берді, сіз солай таңдадыңыз. Ал сіз балаларыңызға еркінсіз ба? Бүгінгідей заманда қаншалықты балға қатал болу керек? Қаншалықты оларды қарап отыру керек? Мен енді ұл балама еркекше сөйлесемін. Бұлай ұстайды деп айтады ғой. Еркекше сөйлесем, ал қыз балаға кішкене ол болашақ ана ғой. Нәзікпен жайлап түсіндіріп айтам. Қатты айтсам кешірім сұраймын, жайлап кешір, мен осы жерде қатты айтып қалдым. Ал ер балаға мен кешірім сұрамаймын, наоборот мен оны. Ер балаға әкесі де қатты емес пе сонда? Әкесі де қатты емес. Қатты емес әкесі де.
бірақ менен кішкене ақсат екеуде. Мен бір айтам болды. Сіз отбасыда, сіз қаталсыз. Мен қаталмын, бірақ мен өзімнің бишілеріме келгенде, биші қыздарым үшін, онда мен жұмсақпын. Біреу үстіме мініп атады, құшақтап атады, сүйіп атады, мана асырғаларымды қозғап атырады. Бірақ мен оларға әрі кет деп айтпаған екен. Ал мен үйге келгенде, мен балдарыма қаталмын. Олар болашақ өздерінің жұмысын жасау керек, нан табу керек, еңбек ету керек. Сондықтан ол... Мамандықты өздері таңдады ма? Өздері таңдады. Үлкен балам электрик болашақ. Енді қызым хореограф. Беші. Беші. Кезде қызыңыздың бейне қарап отырып, өзіңіз сын айтатын шығарсыз. Әрине мен айтам. Мына жерің дұрыс емес, мына қимылды басқаша жасау керек деп. Қазіргі таңда енді Гүлдер Битонда сыңнымның қызы мен, сол өзімнің қызым студент болғасын үйреніңдер. Алып келіп, мен өзімнің қасыма қарап отырамын. Ал шығарындаш осы бейді деп. Кейде шығар алмайды, бана менің берген екі қимылым жүрет-жүрет. Сіз мен отырам-отырамды, осылай істеп жүрсіздім. Мама деп бана таң қалады да. Қызыңызды болашақта кәсіби беші ретінде көре аласыз ба? Көрім келеді енді ары қарай. Мен 100% айта алмаймын. Енді ана болу керек. Жалпы сондай өнермен отбасыны қатар алып жүру қиын ғой? Енді әйелдің қырық жаны бар дейді ғой. Негізі сіз өнерді сүйіп тұрсаңыз, соны істегіңіз келсе, сіз бәріне де үлгересіз. Сиыр сауды да, жолдасыңыз жолдау да, балдарды да бауға. Бірақ қазіргі таңда менің анам бар үйде. Осылай біздің тап-таза, аппақ болып отырған анамыздың арқасы. Рахмет айтам, балдарымды да тап-таза болып, шайлары дайын, тамақтары дайын. Мен қазір көп бала тәрбиесіне көп қадағаламаймын. Үйде әкем бар, анам бар, қадағалаймын. Үлкендерге сеніп тапсырамын. Үлкендерге, екеуі де пенсионер қазір. Соларға сеніп тапсырамын. Солар айтып отырады, анда кетті, мында кетті деп. Мен бер жаны телефонмен бақылап отырамын. Қорқасың қазіргі заманда неше түрлі нелер болып отқан. Иә, сол үшін де сұрағанмын ғой, балаға қаншалықты қаталсыз? Қаталмын. Оларды тексеріп үнемі отырасыз ба? Мен енді... Мынадай уақытта үйге кел. Жоқ, үйге кел деп айтпаймын. Мына жақта бар ма? Үйге кел деп айтпаймын. Өздері айтады, мама, біздер кетіп баратырмыз, концертке кетіп баратырмыз. Балам да айтады, мама, біз балдармен... Мен балдармен отырып, қыздармен сырласамыз дегенде, мен бір жасы телефон соқпаймын. Мен шайт етпеймін ондайға. Олар өздері... Еркін сезініп. Еркін сезініп, еркін жүру керек. Мен оны қанша үйден тығып былай ұстағанмен, ол бәрі жақсы болмайды деп ойлаймын. Баланы еркін жіберіп, ұстайтын жерде ұстау керек, жіберетін жерде жіберу керек. Көп баланы қыспаймын, қаталмын, бірақ енді өзімнің беші Қыттай балдарыма келгенде мен қатал бола алмайды екенмін. Болашақ бешілерге айтар кеңесіңіз, беші қандай болу керек? Болашақ бешілерге енді көбіне қазіргі жастарға барғанда қара отырамын. Кейбіреулер бие қоя алмайтын бешілер де бар. Сондай кезде қарның ашады. Неге мына жерін бетпейді екен, неге ақыл сұрамады екен. Қазіргі жастар ақыл сұрамайды ешкімнен. Ұялама, намыстанама. Енді бәрін білем деп ойлайтын болар енді. Бірақ мен өз басым еш уақытта намыстанбаймын. Мен наоборот сұрағанды жақсы көремін. Сұраймын жан жақтан. Ана апайдан, мына апайдан сұраймын деп ортаға келіп, бәрін қорытылаймын. Осылар дұрыс айтып жатыр ма, дұрыс айтпай жатыр ма деп. Әрине, сұрау бір сәттік ұят, білместік өмір бақи ұят деп айтады ғой. Мен ұялмаймын ештеңеден де. Мен сахнаға шығып, қыздарым билей алмай тұрса, мен содан ұялар едім. Ал мен ақыл сұраудан еш уақытта ұялмаймын. Демек, жас бишілерге, болашақ биші боламын дейтін жастарға айтарыңыз, ештеңеден қысылмау керек, сұрау керек, келу керек, сабақ алу керек. Келсін, сұрасын. Жақсы Гүлжанар ханым, сүт пісірім уақыт ішінде біздің эфиріміз аяқталып қалған екен. Бүгінгі студиямызға келіп, өзіңіздің тәжірибеңізбен бөліскеніңізге алғыс білдіреміз. Рахмет. Жұмыстарыңызға сәттілік. Рахмет. Қадірменді көрермен, бізге берілген эфир уақыты осымен аяқталды. Жақсылықта жүздесейік.